тағдырыңды тамырсыздық індетінен қалқыла. Мазмұн жоқта мазмұнсыздық шыға келер ортаға. Әр адамда өз анасынан басқада, ғұмырына етер мәңгі астана, демеп жүрер, жебеп жүрер арқада, болу керек құдіретті төрт ана. Туған жері, түп қазығы айбыны, туған тілі, мәңгүнігі айдыны, жан байлығы, салт дәстүрі тірегі, қадамына шоқ шашар үнемі. Және туған тарихы еске алуға қаншама ауыр әрі қасіретті болса да. Құдірет жоқ төрт анаға теңгелер, онсыз санаң қаңбақ ұқсап сенделер. Өзге ананың ұлылығын танымас, төрт анасын менсінбеген пенделер. Төрт анадан сенім таба алмаған, тамырсыздың басы қайда қалмаған. Төрт анасын сыйламаған халықтың ешқашанда бақ жұлдызы жанбаған. Қасиетті бұл төрт ана тағдырыңның тынысы, төрт ана үшін болған күрес төрдің ұлысы. Саралауға сатқындықтың, ұлтшылдықтың қыспағын, әр қазаққа керек бүгін мүлде жаңа ұстаным. Бір сәтте жеп атқарылар қызметін қол күшін, қолғанбаса жойылуға бағытталған ұлт үшін, орыстанған жанұясында күреспесе тіл үшін, сын сағатта өз ұлтымен бірге алмаса тынысын. Бұған қоса намыссыздық сырқатынан сорласа, құжатында қазақ болып жазылғаны далбаса. Бұған қоса намыссыздық сырқатынан сорласа, құжатында қазақ болып жазылғаны далбаса. Бұл жүздер болашаққа тек шындық биігінен көрінетін қазақтың дара перзенттері болсын. Жұлдыздар барлық кезде тек шындық биігінен жақпасын. Жыры биік тұрғанымен, ісі жүрмен Махамбетті бек қояп абайдан. Бұл ақынды ұстатымым қалыптасқан талайдан. Шындық жоқ бетілерді басар уақыт өркіні. Даңққа мойын созғанымен, тұмды өлең жазғанымен, шындық үлкен ақындардың ақын емес ешбірі. Шындық үлкен мінезсіздік болмақ кімнің мақтаны? Қазір барлық залдарды мінезсіздер қаптады. Болу керек құдіретті төрт ана. Туған жері, түп қазығы айбыны, туған тілі, мәңгүнігі айдыны, жан байлығы, салт дәстүрі тірегі, қадамына шоқ шашар үнемі. Және туған тарихы еске алуға қаншама ауыр әрі қасіретті болса да.